Тимур Кулубаев, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы қызметіндегі өкілеттігін өз еркімен тоқтатты. Бұл жайында ол палатаның ресми сайтындағы үндеуінде жариялады. Сондай-ақ съезд делегаттары мен төралқа мүшелеріне алғысын білдірді. Атамекен ұжымының қатардағы сарапшыдан аудандық филиал басшыларына дейінгі бірлескен мазмұнды жұмысына айрықша ризашылығын жеткізді. Тимур Кулубаев төрағалық еткен 8 жыл ішінде заңнамалық түзетулердің 8 пакеті қабылданып, экономикалық қылмыстарды қылмыссыздандыру жүргізілді. Экономика саласындағы қылмыстық істерді тіркеу 5 есеге қысқарды. Қылмыстық кодекстен жалған кәсіпкерлік бабы алынып тасталып, рұқсаттар, хабарламалар мен лицензиялар саны 4 есе азайған. Бақылау қадағалау жүйесіне де реформа жүргізілді. 17 мың немесе 58% талап алынып тасталды. Ал бастау бизнес аясында 60 мыңнан астам жоба іске қосылып, 70 мың жұмыс орны ашылды. Біздің жұмысымыздың басты қорытындысы бұл бизнес пен биліктің жолға қойылған сындарлы диалога, қолайлы бизнес ахуалды дәйектілікпен қалыптастыру. Біздің басымдығымыз әрқашан бизнес құқығын қорғау болды. Жоғарғы сотпен, бас прокуратурамен және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен жұмыс жолға қойылған. Барлық өңірде кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңестер жұмыс істейді. 8 жыл ішінде ұлттық кәсіпкерлер палатасына 41 мың өтініш келіп түсті. Олардың 40% оң шешімін тапты. Ал кәсіпкерлер палатасы Тимур Кулубаевқа өз алғыстарын білдірді. Сондай-ақ кәсіпкерлер палатасының жұмысы штаттық режимде жалғасып жатқанын айтылды. Қазір мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша үкімет ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, тәртіпсіздіктерден зардап шеккен бизнеске келтірілген залалды өтеу бойынша жұмысты бастады. 2022 жылдың күзінде өтетін кезекті съез барысында төралқаның жаңа делегаттары құрамы жасақталып, кәсіпкерлер палатасының төрағасы сайланады.